Торнадо командасы. Екі әлем бойынша рекорд жасайды, тек қана бір елде ғана сол елдің киносынан оза алмайды. Қырғызстаннан оза алмайды. Ойлаңыздар, қырғыздар просто былай істеген. Біз өзіміздің киноға барамыз, аватарды қойшы интернеттен көре саламыз, бір-екі айдан кейін шығады ғой деп. Міне, қолдау деген осындай болады да. Assalamualaikum Bishkek! Жігіттер, бүгін койын примерно қандай болушы мен білем. Қандай болады? Бүгін қырғыз командалар айтады, қырғыздар айтады. Бүгін койында қазақтарға тартып қояды. Қонақтарды сыйлаш керек деп айтады деп ойлашады. Ал эми қазақтар айтады. Бүгін койында местный аура болу өздерге тартады, өздерін қолдап қояды деп ойлайды. Ал эми біз мына баткендіктерге чисто бәрі-бірі. Ай? Неге бәрі-бір бізге? Қаласа қырғыздар ұтсын, қаласа қазақтар ұтсын, главный тәжіктер ұтпаса болды. Аны мұны қоғыла, мұнда қылалап, қазақ елінен мықты адамдар келіп отады. Қырғыз елі білесіңдер, мейманды құр қол жөнелтпейді. Баткеннен алып келген белектерімді жюрилерге беріп қойсам. Ассалаумалейкум, Марат аға. Ассалаумалейкум. Біз мынау Баткен облысы өрік менен танылғанбызда, өрік зарлы Баткеннен сіздерге өрік өп келдік. Так, бұл жөнекөй өрік. А бұл болса қақ. А бұл болса тоже қақ. Бұл ақ өрік. Бұл қызыл өрік. Бұл қара пакеттегі өрік. А бұл жөнекөй пакет салып аласыз. Анан бізге қазақ бір туғандар келіп атады. Қалыстар туы, қазақ қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қырғызстан жөнінде бір қысқаша маалымат беріп қойдым, сіздерге түсінікті болу үшін. Экран. Бұл Қырғызстан. Бұл Қырғызстан туғандар. Ең сөйтеріңіздер мұна жандырыптың жақшы. Бұл жанып тұрған Бишкек. Қырғызстанды үй деп елестетіңіздер. Үй деп елестетіңіздер. Бишкек бізде гостевой. Бардық меймандар ұшыл жаққа келеді. Кейінгісінді ғана. Ысықкөл жаққа. Ысықкөл. Ысықкөл бізде душовой. Ушыл жерден жуынабыз, легким парам дегендей. Так, Ош. Ош бізде кухня. Мықты тамақтар ошол жақта. Так, Нарын. Ой, Талас кенге чыққан ұстарчы. Талас бізде зал, тренажерный зал. Кашка берішеді. Олан тауыз, Нарын. Нарын бізде холодильник. Еми еттерді сақтаймыз. Вот, Жалалабад бізде ес алу бөлмесі. Курорттар бар, еші қыса. Баткен. Баткен жандырып қойғыла, Жандырай. Баткен. Баткен жандырып қойғыла. Мақұл, Баткенді өз ештеке жанбайды қо. Бұл Баткен бізде коридор. Коридор, бұндай, бес-бір жыл кіре өрет, шығы өрет, кіре өрет. Қандай түсіндірсем екен сіздерге, жаңағы Қазақстанда бар ғой? Байқоңыр сияқты дағы. Демек, коридорда келген Торнадо командасы біз баштаймыз! Рахмат. Достор, елестетіңіздер. Жақшы елестетіп көріңіздер. Баткенде Қырғыз-Тажик шекарасының мәселесі шешіліп қалса қандай болады? Елестетіп тағы шеше албай қойдыңыздар ма? Бұл мәселені күн
сайын елестетсең дағы чечилбейт. Рахмат. Барыңыздар білесіздер, тоғыққанада көптөгөн тоғықторго жалғыз қороз болады. Ушул эле тескеринче ол көптөгөн қороздорго жалғыз тоғық болса кандай болот? Помогите! Қыз балаға 40 үйден тыю деген соның сөз бар. Елестетіңіздер, үйден шыға албай жатқан қыз. Ай, сезім қызым қақта жүрет? Қандай сапон? Жақсы, рахмат. Апа, үйдегі бардық іштерді қылдым. Киімдерін жуып қойдым, мешіттерді жуып қойдым. Анан бүгін классымызда чоғы оқыған Айкан туылған күні екен да. Барып шалып құттықтап қойыш керек еді? Вечер қылып атып чақырды, вечерге барыш керек болды. Вечерге барғың келіп қалды ой. Билейін келіп қалды 11-дің балдарымен. Барбайсың. Опа! Не? Маған вечер. Барбайсың. Неге? Атаңнан сұра. Атам қана. Не oldu? Вечерге барбайсың деп отам. Сұра үйреткесін. Қошына бір кетмен беріп тұрыңыздар. Рахмат. Өмірден алынған жашоодо болгон тамаша. Көптөгөн учурларда агаларыбыз үйдөн чарчап келгенде жеңелерибиз болбогон суроолорду берип тынчын алат. Ушул эле ситуация тескеринче болуп калса кандай болот? Уктап атсың кара. Катын, кандайсың тур? Мага тамак пишир давай мен. Жолай. Уктап атасың ба? Өзүм эле пишир жолу. Мен катын карачым не болду десең, талга бардым. Трактор менен айдап кетсем, тракторум тыгылып калды деген. Жыргалгала чалам келип тургузуп коюп чыгарып койбойт. Кийин Салжанга чалдым. Вообще чыгарбайт. Тимурга чалдым. Досум бир жолу чыгарып кет десем, вообще чыгарбайт десең. Анан Тазимге чалдым. Жан, мага не интересно десеңиз. Кайсыл жерге тыгылдыңыз? Канча адам тыгылдыңар? Баттыңар бол жакка. Мага не интересно, мен бала карап чарчап эс алайынчы, пожалуйста. Ушундай ба? Не интересно? Тур мындай. Мен дагы иштен чарчап келгенде, ушундай нерв болуп келгенде, Айнуранын сөйкөсү мынандай экен. Айнуранын кайненеси мынандай халат алып бериптир. Айнура мынандай кылып Түркияга кетип атыр деген сөздөрүм жок байт. Чарчап келем. Уктаң? Укта. Жөн айтса болот го. Үнүңдү чыгарып ойло. Үнүңдү чыгарып ойло дейм. Өлтүрүп койма азырчы. Не болду дагы? Сизге менин сөздөрүм дагы жакпай калыптыр да. Жакпайт? Мен сагынып сүйлөшкүм отургум келип, мен сүйлөшсөм ушта кечирип сурап койсоңуз болот го, туурабы? Кечирсем кутулам, кечирип кой. Макул. Уктач. Не болду дагы? Кучактабайсызбы? Беркеч балды. Не болду дейм? Öpпейсизби? Керек болса келип өптүрүп кет. Ватрик, бойдокчулукта Баткенден келип шолпулдатып кетет элеңиз го, Эми мага кичине болсо эле, эми кылып да болсо. Уктагын азыр өлтүрүп койм азыр. Укта дейм. Болду. Нерв кетесиң. Не ол? Десеңе тамаша уктай берчи. Жан. Не болду дагы? Ошондо канча адам тыгылып калдыңар? Рахмат. Бар болуңуздар.
Урматтуу достор, урматтуу жигиттер. Мына Калысар тобунда бизге үлгү болчу сонун инсандар бар олтурат. Анан биз жеңишибиз үчүн Калысардан өзүбүзгө тааныш керек. Давайте мына Калысардагы инсандарды ата кылып шайлап алабыз. Мен мисалы мына Казакстандан келген өзүм окшош капкара коник Канат акамды ата кылам. Мен ата кылып. Молодец, жакшы выбор. Сен деле ата кылбайсыңбы? Бәрін ата кылып алдым. Ешкім қалған жоқ. Мына Самат Эркинбеков олтурат. Ким? Самат Эркинбеков. Ким? Самат Эркинбеков. Самат Эркинбеков? Ондан көрі 7 мил өткен жақшы болар. Бапеш деген сөзгө аллергиясы бар Торнадо командасы. Чоң рахмат! Алатау